Балалар, бүгінгі қарастыратын тақырыбымыз жұмыс, қуат, энергия. 7-ші кластағы 5-ші тарау. Қарастырған сөйлеуде негізгі сұрақтарымыз механикалық жұмыс, энергия, энергияның екі түрі, кинетикалық потенциалдық және энергияны сақталу заңы. Мына сұрақтарды келесі уақыттарда қарастырамыз. Механикалық жұмыс атқарылу үшін қандай шарттар орындалу керек балалар? Біріншіден денеге күшін салу қажет, содан кейін сол күштің әсерінен дене орын ауыстыру қажет. Сол кезде ғана механикалық жұмыс жасалынды деп есептейміз. Механикалық жұмыстың формуласы А тең F көбейтілген S. А дегеніміз механикалық жұмыс, F дегеніміз күш, force, S дегеніміз орын ауыстыру. Енді осыдан күшті қалай табамыз? Жұмысты орын ауыстыруға бөлеміз. Ал орын ауыстыруды табу үшін жұмысты күшке бөлеміз. Енді балалар мына есепті қарастырайық. Ішіне су толған шелектің салмағы 100 ньютон. Шелекті құдықтан тартып шығару үшін бала 1,5 кг жұмыс атқарды. Құдықтың тереңдігі қандай? Берген жазайық балалар. Так, салмақты балалар біз П әрімен білмейміз. П. 100 ньютон. Жұмсаған жұмыс 1,5 кг. Жұмысты А әрімен білмейміз. Кг. Құдықты тереңдігі қандай табу керек? Тереңдікті аша әрімен белгілейміз. Балалар көріптімізде халықаралық біліктер жүйесіне ауысуымыз керек екені. 100 ньютон бір солай қалай, 1,5 кг дегеніміз 1500 кг. Жаңа бізді қарастырған есепте біз жұмыс тен күш көбейтілді орын ауыстыруға деп айтты. Енді біздің күшіміз, тарту күшіміз неме теңесе шелектің салмағымен. Ал орын ауыстыруымыз мына тереңдікке тең болады. Сондықтан да біз А тең П көбейтілген H деп қойсақ осыны H оңай таба алады. Балалар, жұмысты бөлеміз салмақ. Есептеу. Мың 500 кг 100 ньютонға бөлсек, әрине шығады 15 метр. Есепті айттық. Не балалар? Жауабы көрсеткен дұрыс. Жауабы 15 метр. Тест сұрақтарында осындай сұрақтар кездеседі. Енді бір жұмысты әртүрлі уақытта орындауға болады. Сол үшін біз қуат деген шаманын енгіземіз. Жұмыстың орындалу жылдамдығын сипаттайды шаман қуат деп аталады. Қуатты балалар біз N әрімен белгіледік. Қуат тең жұмыс бөлінген уақыт. Осыдан жұмыстың екінші формуласы шығады. Қуат көбейтілген уақыт. Қуаттың мөлшер бірлігі Джеймс Уаттың ғалымның құрметіне ваттпен өрнектеледі. Енді біз бір әдемі есеп шығаратын формулаға келеміз, жоғары басында сіздерге керек болатын. Жұмыстың формуласы F көбейтілген S, осыда N-ді табу үшін біз не істейміз? А-ны Т-ға бөлеміз. Ал А-ның орнына F көбейтілген S-ті қоя салсақ, жүрген жолды біз уақытқа бөлсек, орнынан тұрады уақыт көбейтсек, ол бізге жылдамдық береді. Сондықтан да қуаттың есептеудің екінші формуласы шығады. N дегеніміз қуат, F дегеніміз күш, V дегеніміз жылдамдық. Осы формулаға сәйкес бір есепті қарастырайық балалар. Шөп маялағыш машине салмағы 7 кг шөмелені 10 секундта 7,1 метр биіктікке көтереді. Машине қозғалтқышының қуаты қандай? Берген жазайық. Салмағы дейді. Салмағы.
жеті кило ньютон. Уақыт, 10 секундта десе балда білеміз, уақыт қой. Уақыт деп беріміз, да? 10 секунд деп беріміз. 7,5 метр биіктікке көтереді. Биіктік десе біз оны заңды түрде аш әртінен белгілейміз. Сұрақ. Машина қозғалтқышының қуаты қандай? Біз айттық, жақ қуатты N әртінен белгілейміз. Табын керек. Көріп тұрғанымыздай тағыдан халықаралық біріктер жүйесіне көшу керек. Бізден яқыда 7000 ньютон шығар. Формула деп жазамыз. Керекті формула алмаңыз, иә? Қуат неге тең болады? Біз айттық, иә? Так, жұмыс бөлінген уақыт. Ал жұмыс дегеніміз не? Күш көбейтілген орын ауыстыру. Күштің орнына біз пәлі қойдық, S-тің орнына біз H-ты қойдық. Сол кезде бөлек-бөлек өстіп бірінші A-ны есептеп, содан кейін N-ді есептеуге болады. Бұл біз бірінші жол десек. Так, екінші жол жаңа өткен біздің формуламыз. Күшті көбейтеміз неге? Жылдамдыққа. Күшті орнына не қоямыз біз? P. Ал жылдамдықты қалай табамыз? Жүрген жолды уақытқа бөлсек, соның орнын ашты бөлеміз. P. Q. Есептеу. Бірақ екі жағдайда да қорытқы формуланы алсақ, N-ымыз бөлетен болады. P. Көбейтілген H. Бөлінген D. Сөйтіп есепке салайық. 7000 ньютон. Биіктігіміз 7,5 метр. Уақыт 10 секунд. Бір ондықты онымен қысқартсақ, бір ондықты балалар 75-ке берсек, ең соңында бізде не қалады? 70-ті көбейтеміз. 75-ке. Ондығымызды жазамыз. 7 деген 5-іміз 35 үш ойды. 7 деген 7 49 52 5250 ватт. Қысқартып жазатын болса 5,125 жауабы 5,125 ватт. Балалар, есепті қай жолымен шығарсаңдар да, мынаны үшінші жол деп айтсақ, үшеуге дұрыс, өздеріңізге қайсысы ұнайды, сол есептің шығару жолынан алсаңыздар болады. Жақсап қараңыздар. Енді балалар, жұмысты қалай атқарамыз? Жұмысты атқару үшін бізге энергия керек. Механикалық энергия дегеніміз дененің механикалық жұмыс жасай алу қабілеті. Денеде энергия болса, бұл жұмыс жасай алады. Жұмысты біз энергияны E әрпімен белгілейміз. Кейбір оқулықтарда W әрпімен белгілейді. Өлшем бірлігі джоуль. Ғалымның құрметіне. Энергияның балалар екі түрі бар. Кинетикалық. Кинетикалық энергия дегеніміз барлық қозғалыс салдарынан туындайтын энергия. Барлық қозғалатын денелерде болады, ұшатын денелерде болады, құлайтын заттарда болады. Формуласы mv квадрат бөлінген 2. M дегеніміз масса, v дегеніміз жылдамдық. Потенциалдық энергия. Бірақ потенциалдық энергияның балалар бізде екі формуласы бар. Себебі екі жағдайда біз әрекеттесуін қарастырамыз. Дененің өзара әрекет энергиясы, ол биіктікке байланысты. Мына денені биіктікте тұрды. Мұның потенциал энергиясы mgh қос, соның сандарының ол саған айды. M дегеніміз дененің масы, g еркін сөйдеу, h дегеніміз биіктік. Енді дене бөлшектерін өзара әрекет энергиясы серіктені созған кезде, серіктің бір күш пайда болады, сол кезде дене ұзарған кезде, қысқарған кезде, онда потенциал энергия пайда болады. Оның формуласы kx квадрат бөлінген
екі. Ка дегеніміз әр серіппенің өзіне тән қатандығы бар, ал икс дегеніміз серіппенің ұзаруы, немесе қысқаруы бар. Жақсылап қараңдар, еске сөздік формуланы. Енді, ал егер әсер етуші күш тұрақты болмаса, онда біз жұмысты энергияның өзгерісі арқылы да табуға боламыз балалар. Енді міне біз жұмыстың уже 3-ші, 4-ші форма, 5-ші формасына келіп отыр. Кинетикалық энергия өзгерісі арқылы, бастапқы жұмыстық соңғы жұмыстық потенциал энергияның өзгерісі арқылы, ауырлық күшін әрекетінен болған және сезімдік күшін әрекетінен потенциал энергияның өзгерісіне. Қысқаруы, ұзаруы х1 немесе х2. Механикалық жұмыс энергияның өзгерісіне тең. Енді осының есептелінетін бір жұмыс немесе кинетикалық энергия өзгерісі арқылы, немесе потенциалдық энергия өзгерісі арқылы. Сондықтан да жұмыстың теңдеуін теңестіретін болса, оқулықтан өткенсінде бізде мынандай керемет теңдеу шығады: энергия сақталу заңы. Бірінші жағдайдағы кинетикалық потенциал энергияның қосындысы, екінші жағдайда кинетикалық потенциал энергияның қосындысына тең болады, тұрақты шама болады. Е2 толық энергия деген тең болады, Е1 энергия өзгермейді. Энергия, механика, энергия, кинетикалық және потенциалдық энергияның қосындысы. Соны көп есептер физикада энергияның сақталу заңымен шығарылады. Серпе, қапаншадағы серпенің қатандығы 4000 ньютон. Оқтың массасы 5 грамм, серпені 2 сантиметрге сығып қысады. Оқ қапаншадан қандай жылдамдықпен ұшып шығады дейді. Так, берілгені қатандығы 4000 ньютон бөлінген метр көрсетілген. Массасы 5 грамм. Ұзаруын, қысқаруын біз х сәтімен белгілейміз, 2 сантиметр бізге табу керек. Қандай жылдамдықпен ұшып шығады, есетімді күштің мәні неге тең? Әрине қыбыжыға ұстырамыз балалар. 5 грамм дегеніміз, 5 көбек деген 10-3 дәрежеде килограмм, 2 сантиметр деген 100-ден 1-ге тең, минус 2 дәреже метр. Ал енді қандай формуланы пайдаланамыз балалар? Энергия сақталу заңын пайдаланамыз. Серіппе сығылған кезде потенциалдық энергия, кинетикалық энергия оласа, субелде kx квадрат бөлінген 2, тең mv квадрат бөлінген 2. 2 екі қысқарып кетеді. Осыдан b-ны табатын болса, түбір астында kx квадрат бөлінген m. Математикадан білесіңдер, квадраттан түбір санның өзі шығады, түбір астында k бөлінген m қалады. Есептеу. X 2 көбейтілген 10 минус 2 дәреже, түбір астында k 4000 бөлеміз 5 көбейтілген 10 минус 3 дәреже. Сол кезде бізде 2 10 минус 2 дәреже. Так, 4-ді 5-ке бөлсек 80, 80-нен жуықтап балалар бізде толы шығады. Сол кезде нақты енді 10-ның 2 дәреже, 1 дәрежесі бар. Минус 3, 4 дәреже болады, түбірден 2 дәреже шығады. Сол кезде бізде 18 метр секунд. Ал енді жұмыстың екі формуласы бар деді, потенциал энергияның өзгерісіне тең. Содан кейін жұмыстың екінші формуласы f s-тің орнына x-ті пайдаланып f көбейтілген s kx квадрат бөлінген 2 f көбейтілген x. Сол екеуін теңестіріп жіберсек, бізде f неге тең болады балалар? Kx бөлінген 2. Есептеп жіберейік. K 4000 көбейтеміз 2 10 минус 2 дәреже, бөлеміз 2. Мына жерде 4000-ды бізге ыңғайлы болу үшін көбейту 10-ның 3 дәрежесі деп жазуға болады. Сол кезде 3-ке 2-ні алсақ 1 болады,
екі бөлінсек 80, 80-ді екі бөлінсек өзі бізде не болады? Так, 80 ньютон. Жақсы рахмет, тыңдағандарыңызға көп рахмет.